көрермендер, бұл еліміздегі ең қызықты әрі пайдасы өте зор бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз өздеріңізбен күнделікті дүйсенбіден жұмаға дейін 13:00, 14:00-ге дейін тікелей эфирдеміз. Бүгін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Бізге қонаққа бүгін келген жаны сұлу, таза, қолы шебер, нағыз өз ісінің маманы Нұржамал Ерубай қызы келіп отыр. Сәлеметсіз Нұржамал ханым, студиямызға қош келдіңіз. Құрметті көрермендер, бүгін көріп отырғандай, алдымда бірнеше қазір тәтті бұрыштардың қызылы, жасылы, сарысы бірнешесі түр-түрін көріп тұрсыздар. Қазір біз осыдан дәмді, ерекше әрі қызықты бір тез дайындалатын диеталық десек болады, тағам дайындайтын боламыз. Негізі осы болгар бұрышы дайын тұрған екен, иә? Міне, негізі болгар бұрышы әлемдегі ең пайдалы көкөністердің ондығына кіреді. Ол 50 шақты ауруға ем және онымен 60 мыңға жуық тағам түрін әзірлеуге болады. Ал біздің аспаздың сөзіне сенсек, болгар бұрышының ең дәмді түрлері біздің елде өсіріледі екен. Және әрбір екінші үйбеке болгар бұрышын тамаққа қосқанды жақсы көреді дейді. Пайдалы кеңестермен бөлісуге жалықпайтын, тағы да бір айтатын болсам, Нұржамал Ерубай қызы бізде қонақта. Нұржамал ханым, қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет, өздеріңіз. Тамаша, керемет, бүгін сәрсенбі. Әр қазақ енді ырымшыл, жақсылыққа сенетін жанбыз ғой. Сәрсенбі сәттілікке толы болсын деп жұмысқа кірісіп кеттік. Ал онда бастаймыз. Сәрсенбі сәттігі жақсы басталып жатыр, шүкір. Барлықтарыңызға сәттілік күн болсын бүгін. Жандарды кездестіріп отырмын. Ал Нұржамал ханым, өзіңіз айтып өтсеңіз. Бүгін бізде бұны біз тәтті бұрыш деп атаймыз, болмасам болгар бұрышы дейміз. Бірнеше түрін алдық. Біздегі мынау түрі бұл болгар бұрышынан әдеттегідей үйде күрішпен ет салып, ішін толтырып, сорпаға салып жейміз. Бұл бұрышты салатқа тураса өте дәмді. Бұл сортын, бұның жұқалығы қабырғасы, бұның жұқа болып келеді. Сол үшін бұны сорпаға салғанда бұл езілмейді, өте дәмді, иісі өте хош иісті. Сол үшін бұны тамаққа салған жөн. Нұржамал ханым, негізі маған өз басыма пісірілгеннен қарағанда мынау шекілі жеген ұнайды. Дәрумендері бұзылмайды. Өзіңізге? Иә, маған да солай. Сізге де шекілі. Міне кәдімгідей кесіп, бұны салат қылып пайдаланамыз ғой. Сол кезде жаңағы осылайнан қиярмен, не болмаса қызанақтармен шекілі жеген кәдімгідей дәмді сияқты. Және дәмі де ерекше. Ал мынау піскені, ол енді әркімнің қалауына байланысты, кейбір үлкен кісі түсөтпейді деп, жаңағыдай қатты деп жатады. Кішкентай балаларға да беріп жатады. Ол үшін жаңағыдай піскенін голубцы деп жатады, сорпаға салып жатады, тағысын тағы түрлерін береді. Енді бүгін біз ірімшік, жаңағыдай ірімшікпенен сүзбе араласқан болгар бұрышына салып, оны суық күйінде де жесе болады, закуска. Және бұны ыстық кезінде де жесе болады, бұл өте дәмді болады. Біз қазір соны жасаймыз. Қызыл бұрышты болгар бұрышын бұны тамаққа қосасыз, бірақ әлде бұдан тәбет ашар өте жақсы болады. Бұны тәбет ашарға істетсеңіз, бұның еті өте көп, бұл өте қалың, міне көріп жатырсыздар. Сол үшін бұны тәбет ашарға осылай кесіп, жаңағы блендерде айландырып жатамыз ғой, чеснок салып, сарымсақтар салып, ащы бұрыштан салып жатамыз. Мұны тәбет ашар жасардан алдын, осылай кесіп, 10-12 сағатта қалдырып қойсаңыздар, ашық жерде, бұның суы тартылады. Тәбет ашарда сонда бетінде суы көлкіп жүрмейді. Су қашқанда, бұның әрине дәмі басқаша болады өте. Енді біз қазір бастайтынымыз аты былай жалпылап айтқан кезде бұл тамақты қалай деп атауға болады? Мұны көрермендер өздері ат қойып табар, сүзбеменен ірімшік қосылған болгар бұрышы деп аталады өзі. Ал ендеше онда қазір бізді көріп отырған көрермендерге оны берейік. Ат қойсаңыздар,
ат қоятын жандар болса, осы жасалынып жатқан тағамға тездетіп қазір телефонға хабарласа алып, 55-37-76 байланыс нөмірімізді жақсы білесіздер ғой. Не болмаса WhatsApp нөміріміз бар, және де Instagram парақшасына атын жазып жіберсеңдер болады. Сүзбемен ірімшік қосылған болгар бұрышының ішіне жасалынатын тағамның түрі. Яғни жеңіл, асқазанында тез қорытылатын тамақ десек болады. Жұмахан, мен мынанда бүйтіп үрлеу қылып турап қойдым. Мынау ыдысқа салып қойын ба, әлде майдалап турау керек па бұнда? Жоқ, оны майдалап турамаймыз. Біз болгар бұрышына бүтіндей саламыз бұларды. Бүтіндей саламыз. Иә. Мен онда мынасын тұрадында, ал сіз ананы турап көрсеткен екенсіз ғой. Мен онда жасылының ішіне салуға кірісейін. Иә, мен сізге қазір болгар бұрышын дайындап берейін. Яғни оның түбін кесеміз. Иә, оның қазір мен сіздерге көрсетемін түбін кесуін. Бұлай бұның түбін кесіп аламыз. Пышақты соңына дейін апармайсыздар. Оның ішіндегі бұлай бүтіндей аласыздар. Сонда ішінде ұрығы түспейді бұның. Мен де мынадан жасап көрейін қазір. Екінші бір қызыл бұрыштан. Яғни пышақты соңына дейін апармайсыз. Соңына дейін апармаймыз. Өйткені ол ішіндегі жаңағы айтқан дүниелерін кесіп кетуі мүмкін. Шетінен ғана кесеміз. Құрамы төменде көрсетілді, құрметті көрермендер. Жазып алсаңыздар болады. Қазір көптеген көрермендер осы құрамын бұрын есіңізде ме, Нұржамал ханым? Біз теледидарға қоңыр түске жазып қоятынбыз. Сіз көріп отырған кезде көрдіңіз ба, жоқ па? Қоңыр түске жазып қоятынбыз, алыстан қараған кезде кейбір кісілер ренжіп жаңағы көрінбейді, бұжырлап тұрады, жаңағы ренжейтін. Ал қазір көрермендердің сұранысы бойынша сіз сала беріңіз мұнда. Иә, көріңіз, әдемі алынады. Осылай қылып ішін ыдыс сияқты бүйтіп алып аламыз. Ішіндегі дәнектерінен тазалап аламыз. Көріп отырғандай міне. Қазір үйде енді тамаққа кірісіп жатқан жандар болса, не болмаса кештен не пісірем деп отырған ас үйдің ханшайымдары болса, біздіге хабарласып, не болмаса жазып алсаңыздар болады рецептісін. Осы тамақты үйреніп кешке дайындасаңыздар болады. Өйткені менің ойымша адам негізі майлы тамақтардан қарағанда асқазанға сәл жеңілдеу, дұрыс айтасыз. Ауыртпайтын, бүйрек бауырға салмақ түсірмейтін, жеңілдеу тамақтарды жеген дұрыс сияқты білем. Сонда адамның жеңіл жүреді, ұйқысы да тез сергек жүреді, және де семіріп кетпейді болса да, толықтап кетпейді. Осы тамақтар нағыз сіздерге арналған. Енді міне, ірімшікпен сүзбені теркадан өткізіле ғой, майдатып туратылған. Иә, ірімшікті өткізесіздер теркадан. Сүзбені өткізбейсіздер. Мынанда сала берейін ба? Иә, сіз соның ішіне сала беріңіз. Сосын сәл ғана ас көкті майдалап тураймыз. Сарымсақ салыңыздар. Өте дәмді болады сарымсақ салсаңыздар. Біз әдетте күрішпенен ет салып үйренгенбіз ғой. Бұл енді өте басқаша болады, бұның дәмі. Дәмді болады. Сүтті нәрсені, бұл балаларға өте жақсы. Сүтті нәрсені жегізу керек қой балаларға. Ал жай сүзбені бала өзі жей бермейді. Ұнатпайды көпшілік бала жай сүзбені. Сол үшін осылай болгар бұрышына салып берсеңіз, бұл әрі түстік ас болады. Міне көрдіңіздер ме? Іші осылай қылып салып қоямыз. Хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы күн. Алло. Мына істеп жатқан тағамдарыңыздың аты шөшка бүйрек деп аталады. Бұл болгар халқының тағамы ретінде беріледі. Ірімшік жаңағы брынза қосылады. Мен сол жағынан білемін. Апай, қалай дейсіз? Тағы да қайталап өтіңізші. Қалай аты? Ол тағамның аты шөшка бүйрек. Шөшка бүйрек. Шөшка бүйрек. Бұл болгар халқының тағамы. Шөшка бүйрек. Мен де түсінбедім. Шөшка бүйрек дейсіз. Иә, бізге WhatsApp-қа жазып жіберсеңіз, біз дұрыс жеткізер едік, көрермендерге. Иә, әрине асықпай қазір енді біраздан кейін сізді сезіп түсініп аламыз деген ойдамыз, ештеңе етпейді. Әрине бұл
Апай, рахмет айтқаныңызға. Көріп отырып, біздің хабарласқан көрерменімізге ырзамыз. Жамал ханым, атын біледі екен. Өйткені кейбір адамдар қарап отырады да, өзі бір пысықтық танытпай, қойш, мынаны мен білем ғой, деп отырып звондамайтын адамдар да бар ғой. Ал енді кәдімгідей жаңағыдай пысықтық танытып, өзінің кәдімгі батырлық танытып, еш қорықпай, уайымдамай бағдарламаға және де түсіп, мыңдаған көрермендердің ішінен телефон шалып, және де миллиондаған көрерменнің ішінен телефон шалып түсіп тұрсаңыз, сіздің жолыңыз болғаны. Сәтті күні сәрсенбі. Рахмет, білген біліміңізбен, бізбен бөліскеніңізге. Мен оны білмес едім, бұл болгар халқының тағамы екенін, енді білемін. Апай, көп рахмет, сізге алғысымыз шексіз. Негізі, Европа асханасында кептірілген болгар бұрышы көп пайдаланылады. Одан тұздықтар әзірлеп, және кейде тіпті майдалап, турап бұрышта жасайды. Ал болгар халқы болса, бұл өнімге ерекше құрмет көрсетеді. Бұл елде болгар бұрышы бақыт әкеледі деп сенеді. Және көптеген салттары осы көкөніспен де байланысты екен. Енді аты да айтып тұр, елдері де өздері болгар болғаннан кейін жаңағыдай болгар бұрышын жақсы көретін болып тұр ғой. Әркімнің өзінің бір жақсы көретін тағамдары болады ғой. Біз мысалға етті жақсы көреміз. Ет жегенде де енді өзіңіздің мөлшеріңізге, өзіңіздің дене бітіміңізге сай жеу керек сияқты деп ойлаймын. Әсіресе жылқының еті қолдан келіп жатса, үйде болып жатса, не болмаса майлы емес, суға піскен жегеніңіз абзал. Енді Нұржамал ханым, осыны қанша минутта пісіреміз? 200 градуста 15-20 минутқа қоясыздар. Әрине, ол 20 минут екен деп қойып кетіп қалу дұрыс емес, оны қарайлап тұрыңыздар. Ол пештің жағдайына, әркімнің пеші әртүрлі әр үйде. Сол үшін пештің жағдайына қарап, сыр ериді, болгар бұрышы піседі. Кейін дәмді болады. Шығады. Біз бұған ешқандай май қоспаймыз ғой? Жоқ, бұған ешқандай май қоспаймыз. Бірақ мен жаңа бағдарлама түсірерден алдын, мен бұлардың жуып, сыртын майладым. Сол үшін бұның майы жеткілікті. Өйткені, мұнау не істеп қалмас үшін, жабысып қалмас үшін, бәлі не үшін? Жабысып қалмау үшін фольгаға осылай істеп қойдым. Біз ірімшікке тұз ештеңелер қоспайсыз ғой? Жоқ, мен тұз ештеңе қоспаймыз. Сырдың өзінің, ірімшіктің өзінің тұзы жеткілікті. Сүзбеде де азғантай тұзы бар екен. Сол үшін сүзбенің тұзын бір көресіздер ғой, саладан алдын. Міндетті түрде сарымсақ, аскөк салсаңыздар, әрине дәмді болады. Тамаша, енді сал жібереміз бе біз? Енді саламыз. Орташа есеппен кәдімгі градусқа қойып қоямыз. 15-20 минуттай тұра тұрсын. Біз енді осының жанына мен ерекше атап көрсетіп өтейінші дегенмін. Осы болгар бұрыштарын, бұларды да біз қазір пешке саламыз. Пешке саламыз. Бұл піспеген. Амна жылтырап тұрғаны. Бұл май жағып қойдым. Алдын ала дайындап қойдым. Менің қарап тұрым піскен сияқты бір суланып тұрма деп. Қараңыздар, бұны ешқандай бұның еш жерін жұлмаймыз, кеспейміз. Туры осы күйінше 15-20 минутқа мұны да пешке салып аламыз. Яғни бұның ортасына ештеңе салмаймыз? Бұның ортасына әрине саламыз. Піскеннен кейін, пештен шығарғаннан кейін аржағын көрсетеміз. Жақсы, құпия болғалы тұр. Бұл қандай екінші болгар бұрышынан дайындалатын қандай тамақ екен? Оны алдағы уақытта көретін боласыздар, арналадан алыстамаңыздар. Ал енді тәтті бұрыштан Кавказ халқы салат түрлерін әзірлеуге шебер. Ал шығыс елдерінде ащы бұрыштың 200-ден астам сұрыпы өсіріледі. Тағы бір ақпарат, өзбек халқы сүйіп жейтін ачичук салаты бар ғой, ең көне тағамдар қатарына жатады. Ғалымдардың сөзіне сенсек, адамзат баласы алғашында болгар бұрышының тек ащы түрін өсірген екен. Міне біздің алдымызда да ащы түр. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Алло, сәлеметсіз бе? Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Нұрбибі сіңілім, сәлеметсің бе жаным, қалың қалай, аман есесің бе?
Мен Шығыс Қазақстаннан сізге хабарласып тұрмын. Сонымен жаңа сұрайын дегенім осы мына болгар бұрыштарының қайсысы бола ма дегендей арасына қосып былай енді не болады ғой енді әртүрлі соны қысқаға сақтап банкіге жауып қоюға бола ма деп сондай сұрағым мен маған сол Ой, қандай сұрағым бар еді. керемет сұрақ. Енді Керемет атап сұрақ. өтсек, мұны тура банкілерге жауып жатады, қызанақ қосып, баклажан қосып, тура осы түрінде алып, еш жерін кеспейсіздер, жақсылап жуып, қиярды тұздағандай бөшкеге де, банкіге де тұздап қойсаңыздар болады. Тура осылай банкаға саласыздар, 2 литр суға 2 ас қасық тұз, 4-5 тамшы сірке суын құясыздар, қара бұрыш саласыздар, домалақ. Осылай саласыздар, бетін жабасыздар. Банкіге жауып қоямыз. Банкіге жауып қоясыздар. Бөшкеге тұздап қойсаңыздар да, бұл өте керемет. Осы жағдайда алып сіздер бауырсақ сияқты майда қуырып алсаңыздар да өте дәмді болады. Бұның бетіндегі клеенкалар ажырап шыға келеді. Бұл өте керемет. Мына жерін алмай-ақ па, әлде кесіп тастап бар бауырсақ сияқты бұлай Тура қуырамыз ба? осылай, жоқ, мұны тура осылай кеспейсіздер. Бауырсақ сияқты қызып тұрған майға салып, қуырып аласыздар. Бетіндегі клеенкасы өзі ажырайды. Әрине сарымсақпенен ас көкті турап үстіне сеуіп жесеңіздер, ол өте керемет болады. Оны көпшілік адамдар білмейді, бірақ ол осылай. Келесте енді сіздің тақырыбыңыз болгар бұрышынан қуырып, сол тамақтың пісірілу тәсілін көрсетеміз ау деп ойлаймын. Егер диетадағы адамдар болса, жаңа болады ғой, диетадағы адамдар, ол әсіресе біздің қыз келіншектер, олар қуырылғанды жемейді. Сіздер пешкеде пісіріп алыңыздар оны. Мен қазір пешкеге салдым, болгар бұрышын қазір шыққанда мен сіздерге көрсетемін. Оның клеенкасы өзі ажырап, тандырда піскендей солай шығады. Нұржамал ханым, енді тек қана мынау пешке дұрыс қой, түсінікті отқа пісіреміз, пешке пісіреміз. Анау мультиварка деген сияқты арнайы аппараттар болады, құралдар. Қазіргі енді екінің бірі білетін дүние, ол жаңағыдай техниканың бір түрі. Тамақты оған пісіре аламыз ба? Осындай салып қойып жасай аламыз ба? Әрине. Қуырып деген сияқты. Егер қуырғыларыңыз келмесе, түбіне бәрібір азғантай май құю керек. Аз ғана май құясыздар да, тура осылай салып пісіресіздер. Пешке де сияқты, қуырылған деген сияқты тәсілдерін жасай беруге болады, яғни. Бұған осылай тұрған жағдайда тұз бұрыш сеппеңіздер, клеенкасынан өтпейді ол тұз бұрыш. Шығарғаннан кейін клеенкасы ажырайды, сонда тұз бұрыш себесіздер. Өйткені сұраған себебім қазіргі кезде көптеген ондай жаңағыда аппаратты техниканы кездестіріп жатыр, мультиварка деп жатады, микс деп жатады, көптеген түрлері кездесіп жатыр. Қазір сол кезде осындай пешке пісірмейді. Және де ол светті үнемдейтін аппарат, керемет бір жақсы аппарат екен. Тез-тез пісе қалады, 4-5 тамақты бірдей пісіруге болады. Оны сіз де жақсы білесіз. Мен де жақсы білемін. Сондықтан сұрап отырғаным сол еді. Құрметті көрермендер, міне өздеріңіз көріп отырғандай, ас үйдің ханшайымдары, біздің үйдегі қазір көріп отырған жеңгелеріміз, апаларымыз, әпкелеріміз. Сіздерге Нұржамал ханым тез дайындалатын, уақытты көп алмайтын, диеталық, майы аз, майды мүлдем жоқ десек болады. Тез қорытылатын тамақтың түрін көрсетті. Енді оны сәлден соң піскенін де көретін боламыз. Әрине. Жарнаманың уақыты аяп қалған сияқты сәлден соң риторикалық ойынның пайдасы туралы маманнан сұрап білетін боламыз. Әзірге аздаған жарнама арна қосылы болсын.